АКШ тарапы бастаған сауда соғысы әлем экономикасын әрі-сәрі күйде қалдырып отыр. Бүгін Қытайдың Ресейдегі елшісі Лу Хуэй осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, АКШ халықаралық сауда тәртібін бұзғанымен қоймай, Қытайды әдейі сауда соғысына арандатып отыр. Бейжин қашанда Қытай-Америка сауда соғысына қатысты ауыз біршілік орнату үшін кеңес жүргізуге дайын, бірақ ол диалог екі жақты сыйластық, тең құқылық және заң жүйесі аясында жүзеге асуы тиіс. Қытай өз тарапына көрсетіліп отырған қысым мен қоқан-лоққыға шыдап отыра алмайды. Жалпы арадағы тиімсіз сауданы азайтуды Трамп обастан-ақ көздеген. Ол президент сайлауынан бұрында Қытайды әділетсіз сауда саясатын жүргізіп отыр деп айыптаған еді. Ал президент орындағына жайғасқаннан кейін ағы басшысы мәселені өз билігінің басты бағыты етіп белгіледі. Қытай абдырап қалды. Себебі Дональд Трамптың олармен сауда саясатын қалай жүргізетін хабардар болды. Олардың күрсінгендерін көріп көңілім жайланды. Себебі олар 30 жыл бойы мәз-мейрам алаңсыз өмір сүрді ғой. Сонымен 6 шілдеде Дональд Трамп Қытайдан импортталатын тауарларға 25%-дық кеден салығын салды. Ол алғашқы бөлімде 34 миллиард доллар шамасындағы 818 тауарға енгізілді. Бұлар негізінен Қытайда жасалған 2025 технологиялық бағдарламасын әлес қосатын өнеркәсіп секторының өнімдері. Ал әлемдегі арзан еңбек күші саналатын Қытай бұған жауап ретінде ақшта дүниежүзілік сауда ұйымының талаптарын бұзып отыр деп айыптады. Тиісінше америкалық автомобиль және ауыл шаруашылығы өнімдерінің салығын ішінара арттырды. Well, the best thing is to realize, first of all, that what matters so much is not actually trade, but investment. Қытай қазір экспорттың алпауыты болып саналады. Дегенмен ол ақш технологияларының арқасында екені мәлім. Тікелей айтсақ, бұл ұрлық деген сөз. Яғни Трамп салық салу арқылы осыған қарсы әрекет етіп отыр. Трамп мұнымен де тоқтамады. 23 тамыздан бастап, ақш жалпы құны 16 миллиард доллар шамасындағы Қытай тауарларына жаңа импорт салығын салды. Американың бұл әрекетіне тиісінше Қытай да дәл солай жауап қатты. Бұл қос елдің баға тарифіне бірден әсер ете бастады. Мәселен, Қытайдағы робот құрастыру өндірісінің көлемі айтарлықтай азайды. Робот өндірісінің жылдық көрсеткіші мамыр айында 35,1%-ке төмендесе, ал шілде айында тағы 6,13%-ке кеміді. Сауда-саттық соғысының роботтық техника саласына өз әсерін тегізетін сөзсіз. Атап айтқанда өндіріс бәсеңдеді. Қанша жерден экспорттық тапсырыстар көбейіп жатса да, оны орындауға мүмкіндік жоқ. Сондықтан салалық өндіріс қарқынында баяулады. Біреулер қос державаның текетіресіне Қытай жеңіп шығады деп жатса, ал кейбір ақпарат құралдары Дональд Трамптың саясатын құп көреді. Дегенмен сарапшылардың басым бөлігі бұл сауда соғысынан екі мемлекеттің де ұтылатынын айтады. Ал америкалық экспорттаушылар болса, тауарларын енді Қытайдан басқа елдерге экспорттау жолын қарастырып жатыр. Салықтың кесірінен біздерге, яғни экспорттаушыларға жаңа нарықты игеруге тура келіп отыр. Қытайдан басқа Вьетнам, Таиланд, Камбоджа секілді елдер бар. Қазір ең бастысы сауда байланысын орнату. Ең қызығы сауда соғысы бірнеше мемлекетке пайда әкелуі мүмкін. Мысалы, Бразилияға. Естеріңізде болса, Қытай сәуірде ақштан әкелінетін соя бұршақтарына салық салған еді. Осыдан кейін қытайлықтар соя бұршақтарын импорттаушы елді іздей бастады. Осылайша Құрама Штаттарға бағытталған салықтың арқасында Бразилия өз өнімін Қытайға сатып, жаңа жұмыс орындарын аша бастады. Сауда соғысының салдары осы, бірі пайдаға кенелер, бірі шығынданады. Әзірге бұл текетірестің қашан аяқталатынын, кімнің асығы алшысынан сүйерін дөп басып ешкім айталмайды. Әзірге менде бары осы, Бауыржан. Салмақты сараптамға рахмет, Жансұлу. Біз жақан жаңалықтарын жалғастырайық.